Ziyalı qomizde bar deb esepteyim. Mana edebiyatta önerdi ustap oturgan solar. Ömrimde Muhallim Ahada birinci rejene son rejet gördüm. Tavelsizlik alganda qalay mana jas balanın bir kompetke qoğanğan sıyaqtı boldı da. Армыстар, қадірлі телекөрермендер, эфирде жарты сағат Жанарбекпен бағдарламасы. Бүгін біздің студиямыздың қонағы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Әлия Бөпежанова. Апай, қош келдіңіз студиямызға. Көңіліңіз қалай? Көңілім жақсы өте. Сіз енді өте бір мехнатты, мына шығармашылықта осындай жол таңдадыңыз. Жалпы кешегі кеңес дәуірінде де, одан кейінгі тәуелсіздіктің күнгі теріскейінде де өзі сынның жолы қашанда нәзік болды ғой өзі. Жалпы осы жолды таңдауға өзі қандай бір тағдырдың сәулелі бір сәттері ме, әлде өзіңіздің таңдауыңыз ба? Бүгінгі сыр сұхбатымызды осыдан бастасақ. Мен өзі зиялылар отбасында өстім. Мен әкем өмір бойы білім саласында қызмет еткен. Әкем сол жұмыс бабымен Тараз, Алматы, содан кейін Мәскеу, ол кезде Санкт-Петербург, бұрынғы Ленинградтарға барады. Бір конференцияларға барады, ғылыми конференцияларға. Сонда бума-бума кітап әкеледі. Сол біздің көзімізді, көзіміз ашқаннан көргеніміз кітап болды. Үйге бұрқырап, неше түрлі газет журналдар жазылады. Басылымдар келгенде бірінші әкем оқиды, сосын анам оқиды, сосын біздер оқимыз дегендей. Сосын енді ол кезде солай еді ғой. Мынау мемлекеттік идеология білім кітапты күлт жасады. Кейін Алматыға келдіңіз. Үлкен өзіңіздің арман мақсат мұраттың орындалу жоспарында алғаш бір жақсы ортаға түстіңіз. Жалпы сол жаңағы әкеңіздің, жалпы әулеттің тәлім тәрбиесін кейін мына үлкен қалада енді жеке келіп білім алып жаттыңыз, осыны ұштастырдыңыз, сол мына кәсіби ортаға қалай ұластырдыңыз өзіңіз осы? Кәсіби ортағаны шынында мен сыншы боламын деген ойымда жоқ. Ол кезде бәріміздің арманымыз журналист болу ғой. Содан мектепте жүргенде жазамыз енді жұрттың бәрінің басын өткен жайт қой. Қазақстан пионеріне шығады, анда мында. Содан кейін мен журналист боламын деп жүрдім. Сонда бір қызығы бізде жаңа оқыған кітаптарды талдайтынбыз отырып. Пікір алсамыз, кешке мына отбасы отырады ғой енді. Кешке шаруаның бәрі біткеннен кейін пікір алысатынбыз. Міндетті түрде жаңа кітапты әкем марқұм талдататын. Ойын қалай, мынау қандай деп. Содан кейін ол кезде аудан орталығынан тіпті ауылдарға жаңа театр келеді. Сосын мына шыққан фильмдер міндетті түрде ауылдардың клубтарына дейін көрсетіледі ғой. Соны тайыл таяғымызбен барып көреміз, содан кейін оны да талдаймыз. Содан кейін мен енді журфакқа барамын деп сол журналист болуды армандайсың ғой. Сонда әкем марқұм айтты, балам деді, сен филология факультетіне бар деді. Егер сен жазам десең, онсыз да жазасың деді. Сонымен келіп мына қыздар университеті ғой қазір, соның филология факультетіне түстім. Сол ауылда жүргенде жаңағы оқимыз ғой кітап. Мен бұрында бір айттым, бір белитрист мықты жазушы болды, Өтебай Қанахин деген адам. Өтебай Қанахин. Сол кісінің романдарын жұрт қырылып оқиды да. Бір жолы бір ұмытып қалдым, дәмелі ме екен, сондай бір роман шыққан. Сосын ол кезде мына құрбылар кітап алмасып таласып оқимыз. Сол кітап менің қолыма тимейді. Тіпті кезек тимейді. Ойбай, керемет кітап екен, керемет кітап екен деп бәрі. Содан кейін жарайды дедім де, сол ауданда кітап дүкеніне барсам, жаңа кітаптар тұр. Содан кейін бір кітап тұр екен. Сырты жасыл, бір уыс топырақ. Бір уыс топырақ. Әбіш Кекілбаевтың кітабы. Бұл қателеспесем 74-75 жыл. Сол кітапты сатып алдым. Әбіш ағайды бұрын білмеймін шыны керек. Содан кейін оқыдым, жаңағы бас алмай оқимын, онда махаббатымның арасы бар. Содан кейін енді ана жаңағы кітап келді ғой маған. Енді мен ол романды жоққа шығарып тұрған жоқпын. Белитристика жұрт қатты оқиды. Сосын ол кітап, ол романды мен оқи алмай қойдым шыны керек. Анау мен салыстырғанда екеуі енді екі калибрлі нәрсе ғой, әрқайсысы өзінің сегментіне өте мықты. Содан кейін сол жаңағы роман туралы мен пікір жазып жібердім Жұлдызға. Содан кейін Тынымбай Нұрмағамбетовтың әңгімелері шыға бастады. Маған қатты ұнайды. Алғашқы әңгімелері. Алғашқы әңгімелері ғой. Содан кейін Қарлығаштың ұясы дейтін бір несі повесі болды ғой деймін. Соларды оқып соған пікір жазып жіберемін. Содан не жоқ? Жауап жоқ, ештеңе жоқ. Содан кейін Алматыға келгенде бір күн осы Абылай хан даңғылы, балалар әлемі деген келеміз ғой. Соны қарасам Қазақстан жазушылар одағы жазып отыр. Сосын кірдім ішке. Жүрек лүп-лүп білесіңдер ғой өздерің бастан кешіндер ме. Сосын кірдім да Жұлдыз үшінші қабатта екен. Соған көтерілдім. Сөйтсем түс кезінде келдім ау деймін. Бір кісі отыр екен. Мен айттым осындай бір не мақалалар тастап едім деп едім. Шөмішбай Сариев отыр екен сол сын бөлімде, Сағат Әшімбаев екеу екен. Сосын айтты, ой қартасым осылай осылай қалдырып кет, бір айналып кел деді. Сосын кеттім мен айтамын деді. Бір жыл болған ба, екі жыл болған ба мен жібергенім. Содан кейін сол жолы барғанда мен аспирантураға түскенде
Саттар Өрбаевтың мәңгілік өмір туралы жыр дегенді бар, соған эссе жазам ғой. Соны қалдырып кеттім. Ертеңіне телефон шылдырата қалды. Университетті бітіргеннен кетең, иә? Соны үлкен кабинет қой. Сонда қыдуар дейтін бір аға бар еді. Редакция мен кіріп сол айтады, Әлия сені шақырып жатыр. Сосын барып алсам, бұл Әлиям Бөпежан, иә, Әлия Бөпежан. Мен Сағат Әшімбаевпын дейді. Жоқ, қоқпалар жазатын. Сағат ағайды білемін, Сымыраты деген кітабын оқығам. Ол кісіні келіп кете аласың ба? Жарайды деген. Ертеңіне барайын деп, ертеңіне бардым Жұлдызға. Сөйтсем түс көзінде барыппын. Ол кісілер неге шығып кеткен ғой, үзіліс дей ма сол. Сонда қызық болғанда түс көзінде барғам дұрыс оның кісіні. Өмірімде мұқалимахада бірінші рет және соңғы рет көрдім. Соны айтып өтейін. Барсам жабық екен. Түс кезі ғой, күтейін деп екінші холда отырмын. Суық тұрға ұқсап отырамын ғой қыстың күні мына жақта. Сонын бір уақытта мына одақтың мына жақта қалай көтерілгенде мына сол жақтан бір дарс дарс дыбыс естіледі. Бір кісі көтеріліп келе жатыр. Бойы үлкен, үстінде шыбық шыбық пальтосы бар қыса. Сосын қып қызыл мына мойнына салған шарфы бар. Сосын ол кісі көтеріліп келді. Мына бірінші хатшы отыратын жер, соны естіп артық қалған ол жабық тұр. Сосын айналасына былай мен жалғыз отырмын қарап отырмын ғой. Бүйтіп бүйтіп отырды. Мені көрді отырып. Сосын келіп жүріп-жүріп келіп тұйғын құсап маған осылай бүйтіп тұрды да. Қорықтыңыз ғой, иә? Мен отырмын, сонда айтады, өлең жазасың ба деді маған. Жоқ деймін, сонда мынау тұрды да білмеймін, мен мұғалім екенімді біліп отырған жоқпын. Содан кейін, е дедім, әңгіме жазасың ба деді. Маған ана кісінің тонын алған жоқ та. Мен жоқ, жазбаймын дедім. Кішкене қитығып қалдым мен сондай. Сосын онда неғып отырсың дегендей, сонда мен әлі күнге дейін соны таппаймын. Бір екі жол оқыды маған. Өнерге байланысты. Сөйтті де Біржаннан деп айтты маған. Сол Біржанның бүкіл өлеңдерін қанша оқимын сол жол таппаймын. Сал Біржаннан. Сал Біржаннан деп айтты. Сөйтті де бұрылып мына жақтағы мен түсіп кетті бір. Бір сондай кісі алып денелі сияқты да. Соны кетіп қалды. Содан кейін күттім, Сағат ағай жолықтым, онда талай айтты мен. Ол кісімен таныстық. Сұрайды, қалай, анау мынау бәрін айттым. Содан кейін айтты, Әлия деді, мен сенімен танысқаным өте қуаныштымын деді маған. Сұрақ беріп отыр, сартылдап отырмыз ғой, жас кез ғой. Сосын сен бізге автор боласың ба дейді, иә болайын. Сонда сен мына кітапты пікір жазасың ба деп бір маған Мәди Хасенов деген жазушының бір несін берді, роман, атын ұмытып қалдым. Сосын айтады, қанша жазып келесің? Мен айтамын, үш күнде жазып келемін дейді. Жоқ, үш күнде үлгермейсің ғой. Бір апта он күнде алып келді, жарайтып кеттім. Айтпақшы, жаңа мен жақсы мұқал екенін білген жоқпын. Сосын шамалы уақыттан кейін бір ай ма екен, ойбай мұқали, осыны мұқали ағаны білеміз ғой енді. Өлеңдері бұрқырап шығып жатады, Ленин жастан оқимыз, Жұлдызға шығады, өлеңдерін керемет білеміз. Содан кейін қызым менің, гүлім менің, аяулым дейтін жатқа оқиды, талай өлеңдерін жатқа оқимыз. Содан кейін бір айдан кейін ойбай мұқали қайтып деп ел дүрлігіп кетті ғой. Сосын біз де келдік. Бұл 76 жылдарымыз ғой. Иә, 76 жыл. Келдік, келсек мынадай неде, холда. Сурет. Сол кісінің суреті тұр. Ә, дедім, ана Мұқали ағайға мен қарабас танымағаным ай деп, неге орнымнан тұрмадым деп, неге таныспадым деп сөйтіп қоямын ба. Сонымен халық көп болды ғой сол мақатайды шығарып салатын күні. Халық жазушылар одағында. Жазушылар одағында. Тәжібаев ұйымдастырды, қоштасуы келді. Ол кезде енді білмейміз Тәжібаев, бірақ халық көп қоштасу келді. Анау Абылай ханның бойында құдай ау, біз де келіп тұрдық қой. Содан неге Кеңсай қалып кетті, енді нөпір халық болды ғой. Халық күңіреніп кетті. Өте күңіреніп кетті. Бұл әдебиеттің бум кезі соншалықты. Мақатаевтың енді бір тағдыр талайының бір жұлдызды сәті ғой осы соңғы. Жұрттың бәрі жастар әсіресе осының жырларын жатқа оқитын. Сол сонымен жа автор бола бастадым. Бір аптадан кейін алып келем ғой жағы нені. Жазып алып келдім. Сосын оқып шықты, 10 бет жазамын ғой жағы бәрін. Дасқан әліне былайша айтқан 10 бет, бір романға 10 бет пікір жазамын ғой. Сосын жаңа Хасеновтың, Мәди Хасеновтың кітабын жаңа бірінші рет оқыдыңыз. Бірінші рет оқыдым. Содан кейін пікір жазамын ғой 10 бет, ол кезде машинкаға басылады ғой, машинкаға басып. Сағат ай оқыды да, ол кезде енді жас кез ғой жаңағы. Басында кішкене ғана дұрыстау жүйесін жазғам да, жаңағы жөн айтып жазамын ғой, мынау былай болмау керек. Сынайсыз ғой. Көп сынадым. Сосын Сағат ай оқып отырды, әшкеймен бүйтіп көзінің астыма қарайды. Әлия дейді, саған роман ұнады ма, ұнамады ма дейді маған. Сосын мен айттым, ұнаған жерлерін жаздың ғой дедім. Сосын бүйтіп алады әшке, саған түк ұнамады ма дейді да маған. Сосын аға мен жаздым ғой дедім. Сөйтіп жарайды деді, қалдырып кетті. Сосын кеттім. Сосын кейін бір айдан кейін ба екен жаңағы шықты. Жұлдызға маған звондады, кім біреу звондады, ой сенің нең шығыпты деп. Соны Жұлдызды алып оқысам, менікі 10 бет қой, мен бұрындарда бір сұхбатымда айттым. Жаңағы Жұлдыздың рецензиялары соң жағында болатын. Бір баған, екінші баған, сосын үшінші баған мынадай бір
екі баған, сосын мына жақтан жа етіктің есі сияқты, өкшесі сияқты мынадай ғана тұр. Сосын жаңа қараймын да оқып шығам. Шолт ете қалады, оқып шығам шол. Сосын ренжідім, мына сағатқа деген қызық екен ғой деймін. Өзі заказ береді. Мен соншама 15 жазам, ана көп болса 3 бет болса ғой деп. Қатты ренжіп қалдым. Қызық адам екен деп ойлаймын. Сосын қайтадан оқиым. Қайтадан оқып, үшінші рет оқысам, жоқ, әжептеуір жағы. Таптинақ. Жағы жақсы жерін айтқан, сосын сын айтатын жерлерін бәрін сондай бір мәдени түрде мәйін айтылғанда. Сосын артық эмоциялардың бәрін алған. Иә, артық ана мен жөн айтқан енді мен жап жас бала ол қарқаралай жазушыға жөн айтқан ғой, мына былай, мына кейіпкер былай, мына жерде сенімсіз деген сияқты көп. Бірақ сағат ағаға өзіңіздің өкпеңізді айттыңыз ба? Айтқан жоқпын. Айтқан жоқпын. Сонда мен бұрында айттым, менің алған бірінші сабағым сынның мәдениетті болу керек деген. Сосын менше қысқа жазу керек деген. Сол. Содан кейін екінші алған сабағым осы Зейнолла аға Серікқалиевтен. Осы жаңағы Өтебай ағаның тағы бір романдары шығады. Ол кезде мен қазақ әдебиетінің сын бөлімінде жұмыс істеймін. Енді деген хат сұмдық келеді ғой, республиканың түкпір-түкпірден келеді. Ол кісінің бір жаңа романына керемет хаттар келді. Керемет. Жұрттың бәрі, оқырмандардың бәрі. Ол кезде сіз автор емес, кәдімгі лица әдеби қызметкер болып жұмыс істеп жүрсіз. Әдеби қызметкер болып келгенмін ғой. Менен таныла бастағанда Сайын ағай, ана қазақ әдебиеті үлкейді ғой. Түрдісі болып шықты. Сол кезде мен Жалын баспасына қызмет етіп жүрген, шақырып сонда келдім. Сайын Мұратбек бас редактор. Сайын Мұратбек сол кезде бас редактор. Содан кейін ол кісі ауысып кетті, Шерағаң кезінде бұл енді. Ол кезде сын бөлімінде Сайлыбек Жұмабеков марқұм. Содан кейін мен, Әуез Бейсебаев үшеуміз қызмет етеміз. Содан ол кісінің жаңағы Өтебай ағаның несіне көп хаттар келеді. Сосын енді ондайды елеусіз қалдыруға болмайды. Содан кейін ақылдасты, оны бір кісіге берейік деді. Мына неге бұлай, бұл бір феномен ғой енді. Біреулер сыншылар нашар деп айтады оны. Содан кейін Зейнолла ағаға бердік, ол кісі ол кезде мына Қазақстан баспасында бас редактор деймін. Сосын ол кісі алып кетті, айналайындар, сендер мені асықтырмаңдар деп, мынадай бір қара хат. Содан кейін бір айдан кейін екен алып келді. Сонда жаңа кісі романды талдап, мақтап жазады да. Мақтап жазады, сосын оқырмандарға мақтағанда, оқырмандарға неге соншалықты оның сүйкімді екенін, неге жұрт осынша сүйіп оқитын, соның бәрін мына кішкене әлеуметтік жағынан талдайды да. Сонда оқып шығамыз да айтамыз, мына сен оларға қызық екен ғой, мықтысыншы, мықтысыншы дейді, мынадай да романды деп ойлаймыз жаңағы. Сосын бірақ оны жарияладық. Содан кейін Зейнолла ағамнан алған екінші сабағым, мен интуитивно аламын ғой өзім енді. Сонда екінші алған сабағым, мынау шығармаларды бір бірімен салыстыруға болмайды да. Әрқайсысының өзінің градациясы бар. Сонда ана кісі беллетристика жанрына озық болып тұр ғой. Мынады әбіш ағайлар мысалы интеллектуалды жанрда озық болып тұрса, асекеңдер ана кісі өз жанрында. Солай-солай сонымен енді әдеби ортаға келдік қой. Жалпы енді жаңаға сіз осы азғантай бір уақыттың ішінде бірнеше есімді атап өттіңіз. Қазіргі мысалы басқа дәуір, басқа кезең, әдебиетке қатысты құндылықтар да өзгеріп кетті, көзқарас та өзгеріп кетті. Сол Әуез Бейсебаевты да, Сайлыбек Жұмабековті де, тіпті бетіндегі аты мәшһүр болған Зейнолла Серікқалиевті де еміс-еміс білсе Сағат Әшімбаевты біледі. Осындай бір өзгерістердің ортасында келіп біздер мына тәуелсіздікті алып жаттық, сондай бір өлерала кезеңге тап болдық қой енді шында. Осы кезеңде сіз өзіңіз қандай күй кештіңіз жалпы? Әдебиетші ретінде, сыншы ретінде бір оқшау қалдыңыз ғой, қоғамнан да, әдебиеттен де бір өзіңіздің жеке кухняңызда қалдыңыз. Тіпті Байтал түгіл бас қайғы нарық пен наубайхананың ортасында қалған кезеңдер ғой. Сол кезеңдерге бір өзіңіз бір сипаттама беріп өтесіз бе? Аха, бір қызығы Жанарбек. Біз енді оқшау қалдық деп олай ойлаған жоқпыз. Ол кез тәуелсіздік жағын алған кезең. Жұрттың бәрі сол эйфориямен жүрдік қой. Ойбай, не болса болсын, тек әйтеуір тәуелсіздігіміз болсын, тәуелсіздігіміз болсын. Сол кезде газет журналдар не жақсы шығып тұрды алғаш кезде, не бюджет бөлініп сөйтіп тұрды. Содан кейін ол кезде мынадай біздің ол еліміздің алдында мынадай жол тұрды. Ол кезде мынау батыстың несі өте қатты болатын. Ықпалы. Ықпалы. Саяси ықпалы. Иә, мынадай екі жол тұрды. Біз ұлт болып қала аламыз ба? Жоқ, әлде біз жалпы планеталық ұлт болып кетеміз ба? Жаһанданып. Жаһанданып. Сондай өте қатты сондай дилемма тұрды. Сол кезде үлкен бір қазір ойласам көзге көрінбейтін идеологиялық демей-демейік қояйын, дүниетандық қатты күрестер жүрді. Оның бәрі мына баспасөздің бетінде болды. Сосын бір біз енді тәуелсіздік алғанда қалай мына жас баланың бір кәмпитке қуанғаны сияқты болды да. Біз оның соншалықты салмағын, соншалықты бір үлкен біздің алдымызда қиындықтар тұрған сезім жоқпыз. Сондай кезеңдер болды. Сосын сол кезде мына қазақ әдебиетінде марқұм Оралхан ағай бар.
мынадай бир не чыкты. Биз өтө кыйын жагдайда турмуз. Газет чыгып чыкпай, эки талай дегенде жүртүм бер, ойбай, газет чыксын, бизге каламакын да керек жок, ишенкегин да керек жок. Айтор газет аман болсун деп, сол кезде сондай бир кыйын каламак деген токтоду. Содон басап каламак деген мүлдөп токтоду. Биз о каламакыны неагып жүргөн ишим жок. Айтор будан да жанымызга тойго барганбыз деп, айлык өтө төмөн. Сонда бир мой жүргөн жокпуз да. Сол идеологиялык мен ортосунда жүрмүз ғой. Жок, сонда мен қазір түсініп отырмын. Сіз өзіңдерде біз мектеп жасындамыз, жаңадан мектепті бітіріп келіп, сол Алматыға келіп атқан кезеңдер өте былай қараған кезде қоғамдағы әлеуметтік ахуалдың өте төмен болғанмен, сол кездегі былай ұлт болып ұмтылу идеологиялық жақтан кішкене өте жоғары болды. 93-тен бастап сол 98-ге дейін ақпараттық газет, енді ол кезде интернет жоқ, басқа жоқ, бірақ газет журналға деген осы ана тілі қатты оқылды. Қазақ әдебиеті жоғары деңгейде оқылды. Жас алаш сол кезеңдерде мына еңбек мен Қазақстан ақпарат кеңістігінің бір әсер ықпалы, билікке ықпалы, соң қоғамға ықпалы бірінші кезекте болды ғой. Бірақ көп жағдайда көзін ашты шын мәнінде. Өте қатты болды. Сол енді ол кезеңдер өте бір тарихи кезеңдер болды деп есептеймін. Өте тарихи кезең, өте бір жауапкершілікті кезең, тағдыр шешті кезең. Баспасөз қызметінде, журналистика саласында сол үлкен жүріп, өзіңіздің жеке жаңағы шығармашылығыңыздан сыннан да алыстап қалдыңыз ғой, солай ма? Сол кезеңдерде. Иә, ол кезде көбіне мынау баспасөзде жүргенде не ғой, күнделікті жұмыс қой, күнделікті. Содан кейін сынның сипаты өзгерді. Қазір енді бүгінгі күнге келетін болсақ, мен айтып кетейін деп едім. Мысалы, мемлекет өзінің болашағын мықты боламын деп ойласа, мына баспасөзге енді телевидениеге ақша көп беріледі деп есептеймін, білмеймін, телевидение туралы бөлек әңгіме да, ол туралы сағаттап бөлек аналитиктер сау болады. Әсіресе басылымдар, мен енді егеменнің бюджетін біліп білемін. Телеарнаға да жұмысына да араластыңыз ғой, енді аударма саласы арқылы хабар агенттігінде кезінде. Иә, 12 жыл онда да жұмыс істедім. Мына басылымдарға әсіресе мынау қазақ әдебиеті бар. Керемет мемлекеттік қолдау керек, ақшаны аямай беру керек. Мысалы, сіздер айтасыздар, сіздер жұрттың бәрі айтады, ой, сол кезде сын керемет болып еді. Сын сүйтіп еді, сыншылар мықты еді. Ай, ол неліктен мықты болды? Өйткені мемлекеттің менеджменті мықты болды да. Ол кезде мысалы сын бөлімінде жұмыс істейді, 4 адамнан жұмыс істейді ғой, 3 адам. Қазір қазақ әдебиетінде 2 тілші бар да, қазір қарап отырсаңыз жылағыңыз келеді да. Сонда сіздің еңбек ақыңыз бар, сосын еңбек ақы көлемінде сіздің қаламақыңыз бар. Сонда мынау бізде мына интеллектуалдық еңбек құнсыз да. Қазір қаламақы деген берілмейді. Бір жақсы мына кітаптар мемлекеттік тапсырыспен алса, оған қаламақы төлеп жатыр. Сондай бір жақсы дүниелер бар. Ал бірақ енді жалпы сынған емес, бүкіл мемлекеттегі жағдай түзелу үшін мемлекет мына басылымдарға арқа сүйеу керек та, идеологиялық негіз құралға айналу керек қой. Кеше кеңестер одағының негізгі жұмысын сол баспасөз ақпарат құралы ғой жүргізген, әсіресе газет журналдар сан мыңдаған тиражбен тарады. Шын мәнінде үлкен идеология болды. Дұрыс айтасыз. Әли апай, енді кеше үлкен ақсақалдарды көрдіңіз, қазақтың классик қаламгерлерін көрдіңіз, солардың қызындай болып жүрдіңіз. Бертіндегі мынау 90 жылдары тоқырауытта көрдіңіз. Қазіргі кезеңде де енді мысалы зиялы қауым дейміз ғой біз. Зиялы қауымның жалпы жауапкершілігі деген сіз қалай түсінесіз? Зиялы қауым деген жалпы кім? Ол қандай болу керек сіздің ұғымыңызда? Зиялы қауым деген енді ұлттың қаймағы ғой, былайша айтқанда. Ол енді қазір енді жұрттың бәрінің көз ашық қой, көз ашық, жұрттың бәрі жағы әлеуметтік желілерде отырып ақыл айтады, жұрттың бәрі коуч, неше түрлер бар. Бірақ соған қарамастан зиялы қауымның ана дуалы ауыз деп айтады ғой қазақта. Құлдың айтқан жаңағы қанды айтады, бірақ оның аузы дуалы деп айтады. Дуасы жоқ деген. Иә, дуасы жоқ дейді. Сондықтан зиялы қауым деген ең бірінші сол зиялы деген атқа сай болу керек та. Бізде енді бәрібір де демей қояйын, бірақ айқайлап аттандап жүрмегенмен зиялы қауым бізде бар деп есептеймін. Мына әдебиетті, өнерді ұстап отырған солар ешқандай дау дамайсыз, айқай шусыз өзінің жұмысына, өзінің еңбегіне, өзінің шығармашылығына адал. Сосын кейін айтатын жерде пікірін айтады. Енді қазір жүгіріп барып телевидениеге мен пікірімді айтамын демейді ғой, шақырса айтады. Бірақ бізде бір қызығы, мына телеэкрандарда да, содан кейін баспасөз бетінде де бір ашық пікірлер айтып жүрген адамдар бар, бірақ соны бір мониторинг жасала ма, жасалмай ма мен білмедім. Мониторинг жасалу керек та пікірлерге. Содан кейін ашық пікір айтқанда мысалы ақиқатты айтып жатыр екен деп кейбір артықта кемде түсіп жатады. Өзінің әркім ары жеткен жерге дейін ақиқатшыл ғой, бірақ сол шындықты айтып отырмын деп бұра тартып
жататын азаматтарды мысалы зиялыққа келе ме сол мәселе? Жоқ, ол келмейді ғой. Зиялы деген ол енді ең бірінші жауапкершілік қой, зиялы деген. Зиялылық деген ең бірінші имандылық. Имандылық. Екіншіден терең білім, үшіншіден жауапкершілік, еркіндік, саналы еркіндік. Саналы еркіндік деген ол жауапкершілік деген сөз. Жауапкершілік. Біздің зиялы қауымның мысалы сіз нақты бір нәтижесін қай мысалы оқиғаның тұсында көрдіңіз? Мәселен, 86 жылы сезіндіңіз ба сіз? 90 оқиғасы кезінде біздің зиялылардың. Зиялылардың ол кезде бірен-саран үндері болды, бірақ ол кез қалай айтсам екен, Жандарбек, былай ғой. Ана жанына дарқ сияқты, не сияқты эшафотқа баратын жағдай жоқ қой қазір енді. Өйткені қазір қалай айтсам екен, өзінің несін сақтады емес, өзінің басын сақтады емес, өзінің артында ел тұрады. Ол деген оның сайын жаңағы ұшықтырып жіберуі мүмкін да. Мысалы айталық, біреудің, кешіріңіз енді, біреуді не алса, бүкіл халық көтерді, ол ұшықтыруы мүмкін да. Сондықтан зиялылар көп жағдайда кішкене мына үндемей қалудың өзі, мысалы көп жазушылар, мысалы Әбдіжәміл Нұрпейісовтер көпке дейін үндеген жоқ, мысалы Тынымбай Нұрмағамбетовтер, содан кейін Сайын ағайлар үнсіз жүріп үнсіз кетті, мысалы сондай көп адамдар бар ғой бізде. Сондықтан зиялылық деген әр нәрсені тереңнен ойлау керек та. Терең ойлап, терезенің. Бізде көбіне қалай болды? Көбіне бізде мына тәуелсіздігіміз жоғалтпайық деген бір не болды да? Ол ұстаным. Жүре, ұстаным. Көш жүре түзелер, бұдан да жаманымызда тойға барғанбыз. Бас жарылса бөрі ішінде деген бар ғой біз қазақ. Сондай бір үлкен ұстанымдар болды да? Сол зиялылардың жалғасы бүгінде бар ғой сіздің ойыңызда бар, иә? Бар. Сол зиялыларды мемлекет үкілеп ұстау керек сияқты маған. Мысалы Мұрат Әуезов. Мұрат Әуезов деген енді ол енді ұлы мұхаң ұлы ғой, бірақ Әуезовтің ұлы ғана емес, өз алдына үлкен тұлға да ол кісі. Мысалы еңбек еріне сол кісі лайық деп ойлаймын. Енді сіз көптеген ортада жақсы, сіздің елгезектігіңіз ба, еңбекқорлығыңыз ба, мынау газет журналда да, мынау телеарналарда аударма бағытында да, сен театрдың әдеби бағытында да жұмыс істедіңіз. Әлі күнге дейін белсендісіз. Енді мына театр әлеміне қатысты кішкене әңгімемізді ойыссақ, жалпы мына көркем әдебиеттің, өнердің ең үлкен бір шынар биігі секілді ғой біздің театр өнері. Сіз ең қиын кезінде жұмыс істедіңіз ғой театрдың. Репертуарлық кедейшілік, жылу да жоқ, су да жоқ бір кезеңдер, иә? Әуезов театрында сіз істеген кезеңдер. Сіз әдебиет бөлімінің меңгерушісі болдыңыз, иә? Жалпы осы театр әлемі туралы сол кезеңдерді, оқиғаларды айтсаңыз. Ол кез енді бүкіл елімізде бір қиын кез болды ғой, театрда да қиын кез. Көрерменнің бәрі алағап ұстап базарға кетіп қалған кез. Өйткені мына бір қазақта айтатын бар ғой, қазақ айтқышы ораза намаз тоқтықта деп айтады. Ол кезде енді күнкөріс мәселесі болып кеткен ғой. Сонымен көрермен театрда өте аз. Енді қызық болғанда залда бір 5 көрермен отырады, сахнада 30 ана эпикалық спектакльдерді ойнаған кездер болды. Актерлар. Актерлар. Өте қиын кез болды енді. Ол кезде басында 1-2 жыл Әзекең болды. Әзекең шақырған ғой мені. Кейін Әзекең кетіп директор. Әзербайжан Мәмбеттің тұсында келдіңіз сіз, иә? Мәмбетов шақырған мені. Содан кейін Тұңғышбай болды директор. Қанша жыл істедіңіз? Мен театрда алғашында 5 жыл қызмет еттім. Содан кейін кетіп, сосын үзіліс алып қайтадан келдіңіз. Үзіліс алып, содан кейін 2008-ден бері қызмет етемін ғой. Сонда енді өте қиын кез болды. Ақша онша бөлінбейді, білесіңдер, билеттен түсетін пайда жоқ. Сол кезде Тұңғышбай енді директор болды, жас директор. Тұңғышбай ол нешік іскер жігіт қой, іскер жігіт. Менеджерлігі бар, ә? Менеджерлігі мықты ол. Жағы не табады, қалай еді? Қаржы табады, қаржы табады, коммерциялық ұйымдастырады. Иә, содан кейін жобалар. Мен ең бірінші алған айлығым 2000 ба екен. Ол кезде теңге емес, сом кезі ба сондай. Ол енді дүкенге 2 барсаң, 3 барсаң кететін ақша ғой. Солай жұмыс істеп жүрді ғой, қиын болды, бірақ ол кезде де сол өнер деген театрдан кетпеген адамдар сонда қалды. Күндердің күнде заманда жақсарды ғой. Сол кезеңдерде репертуарлық саясат қалай жүрді? Репертуарлық саясат негізінен жылына өзі мына театрда 4 қойылым шығу керек та, өзі жоспар бойынша міндетті. Ол енді біреу төрт қойылым, мысалы ол аударма ма, жоқ әлде отандық? Біреу ұлттық классика, біреу шетел классикасы, екеуі өзімізде ме, сондай болу керек. Солай болып жүрді. Енді негізінде жағы кейінгі кезде, әсіресе Тұңғышбайдың кезінде жылына 10 спектакльге дейін шығып жүрді. Өйткені театр премьералар, премьералар. Театр бостандық алған, авторлар келеді, содан кейін бұрын қойылмаған шығармалар, мысалы тарихи тақырып өте көп болды. Содан кейін ол кезде
Tunguşbay'ın özünde rejissörler var, sosun Bolat Marhum Atabayev, Əubəkir Rahimov, sosun Qayrat Sugurbekov. Qayrat Sugurbekov degen rejissör mıqtı oldu. Rejissörlük kassak mıqtı oldu da. 10 çaqtı premiera qoyılıp atsa, sol sonun barlığı sol jağağı teatrdın özünün rejissörler qoyıp jatdı mı? Әубәкір Рахимов бар. Өзілер де қойды, сосын сырттан да мысалы маман ағай қойды. Абылайханды қойып жатты. Абылайханның ақыры күндері қойды. Содан кейін кім Түркменстаннан Какаджан Ашир қойды мысалы. Юрий Каненкин қойды мысалы. Ханинга Бекназар деп жүр ғой. Содан кейін солай-солай сырттан да шақырды, бірақ негізінен өзіміз де қойды ғой. Жанат Хаджиев қойды. Иә, Жанат Хаджиев марқұм ағамыз негізінен Тюзда қойды, бірақ Әуезовке Еңіл Кебекті қойды. Иә, Қорқыттың көрін қойып жатты Тюзда. Жезқазған театрынан келді. Енді ол кезде енді тарихи тақырыптар көбірек қойылды, бірақ ол кезде бір шығармашылық процесс өте қатты жүрді. Ол енді тәуелсіздік алған кез, бір театр еркін тыныстаған кез, бұрынғыдай жағы келіп, мынаны сүйтесің, мынаны бүйтесің деген, мынаны қоясың, мынаны қоймайсың деген әңгімелер жоқ. Театр мен қазір де сіздің әлі күнге байланысыңыз бар ғой, бел ортасында. Қазіргі ахуал қалай жалпы? Тек қана Әуезов театр емес, жалпы театр әлемі Қазақстандағы. Қазір енді театрлардың жағдайы жақсы деп айтуға болады. Қазір жаңа буын келді. Өзі әдебиетте де, театрда, өнерде де жаңа буын келді ғой. Өзіңіздің өнер академиясында оқығандар, содан кейін неге Мәскеуге барып, шетелге барып, кішкене стажировка, мастер-класстардан өтіп келгендер, содан кейін жаңа буын келді. Олардың өнерге деген көзқарасы бөлек. Біз енді қазір жаңа Қазақстан құрамыз деп жатырмыз. Президенттің ана құрылтайда сөйлеген сөздерінің бәріне көп жақсы нәрселер айтылды. Өнерге байланысты, руханиятқа байланысты. Бірақ менің ойымша, біздің қазіргі рухани ахуалға үлкен сараптама жасау керек та. Мысалы, мәдениет министрлігінің жанында мәдениетті зерттеу деген бір институт бар еді. Бүкіл мәдени саясатына телевидениеңіз бар, радиоңыз бар, баспасөзіңіз бар, кітап бар, концерттік ұйымдар бар. Мысалы, біздің шоу-бизнестің қазір бір миға сыймайтын нәрселері. Соның бәрін, мысалы, концерттер жүреді ғой неде. Соған дейін біз газеттің бетінде соған кәдімгі сараптама мақалалар жазатынбыз да. Мысалы, Шәмшіге арналған ең бірінші концерт берді осы Республика сарайында. Осы Қалдыбек Құрманәлиев ұйымдастырған. Соның алғашқы концертіне мен жазған мақалам бар, сараптама мақала. Сонда жұрттың бәрі звондап маған, ой жақсы екен деп. Мен енді сын айтқанда бір өте мәйін айтамын ғой, майдалап қой. Соған дегенде ренжіп маған сондайлар болған. Керексіз сондай аналитика керек та мысалы. Қай жерде қандай концерт бар, киноларға соны бір ұйыстырып отыратын үлкен бір орталық керек деп ойлаймын. Сосын мына сарапшыларға өте қатты жауапкершілік жүктеу керек. Мысалы мынау нелер болады ғой, қалай, неше түрлі байқаулар. Сонда отыратын сарапшыларда кәсіби адамдар болу керек та. Сонда біздің бүкіл мәдени рухани ситуацияны бір зерттеп, зерделеп әдебиетте бізде не бар, не жоқ, не ұмыт қалды, содан кейін барып болашақтағы жоспарды құруға болатын сияқты. Әли апай, енді мына қазіргі өзіңіздің жеке шығармашылығыңыз қалай осы күндердегі? Жеке шығармашылығыма келсек, мен енді бірталай жыл Асекеңнің шығармашылығын рухани айналымға түсірдік, кітаптарын шығардым, жүйелеп. Соның бір реті болғаннан кейін осы 2020 жылы менің екі кітабым шықты. Мұнара деген әдебиетке байланысты, Сахна сәулесі театрға байланысты. Одан кейін бір аударма кітабым шықты. Одан кейін тағы да бір кітабым дайын тұр. Қазір енді қарап отырсам, осыдан кейін бір кітап шығармасам деп ойласаң, адам болғаннан кейін жазасың ғой. Бірақ мен жоспарлы түрде мынаны жазам деген тұрғыдан емес. Мақалаларың жиналған, сонда бір жинақтап бір кітап шығарсам. Атырау облыстық драма театрына үлкен зерттеу шығардым. Сонда қарап отырсам, біраз дүние бар енді. Атырау облысында кезінде Рахаңның тұсында бастадыңыз, иә? Жоқ, ол Асыл Ихсан деген жігіт не болды? Асыл Ихсан кезінде. Ол театрда, бізде мына театрлардың тарихы керек та. Тарихы сол зерттеліп, менің үлкен ғылыми жұмыс, сол жігіт тапсырыс беріп, бір қаламақысын төледі шамалы. Содан кейін Рахаң тұсында оны қайтадан шығарамыз дегенбіз, енді Рахаң қайтыс болып кетті. Алла жаса 90 жылдан шығарайық дейді, көреміз ғой енді. Өңірлерге шығып тұрасыз ба? Өңірлерге шақырғанда мына фестивальдарға шығып тұрамын. Фестивальдарға барасыз. Содан кейін мына әдеби бір нелер болады, күндер. Сол Алла жаса енді шықсам ба деп ойлаймын, өйткені осыған дейін қызық жұмыста болдық. Қазір кішкене енді еркіндеумін. Содан кейін тағы бір айтайын дегенім, ана Герағаңның бар ғой, анау мынау деген бір қызық кітабы. Соны өткенде бір архивті қарап отырасың ғой, біраз нәрселерді архивке өткіздім, қарап отырсам, құдай-ау, көп қой жазған рецензиялар, сосын айталық бір елдерге жазған пікірлер, соның бәрін жинақтап бір қызық кітап шығамай деп ойлаймын. Анау ол орысша сплетни деп неге жарияланып жатты? Сплетни чепухи деп бір шығады. Ол өте қызық. Ішінде Гераға Герольд Бельгердің деп айтайық, өйткені мына кейінгі буын Герағаң дегенді де ұқпайтын болды шын айтқан кезде. Рахмет апай, арнайы студиямызға келіп ақ жарылып айтқан ізгі ниетіңізге, біз сол өткен кезеңге не үшін бардық,
Енді өткенсіз бүгін жоқ, бүгінсіз ертеңге тағы бағдар жасау қиын. Мына кейінгі бір толқын, жаңа толқын дейміз. Енді бұның бұл толқынның да бағасын болашақ берер, бірақ жас буын ұрпақ көп жағдайда өткен тарихымызды, тағдырымызды, тұлғаларымызды кеше Өтебай Қанахин дейтін үлкен жазушы насихаты кем болған шығар. Кеше Кеңестер одағында ең танымал кісі болған, мысалы. Қазір ол кісі туралы пікір сұрасаңыз, тек Зәкір Асабаев қана айтуы мүмкін болар анда. Сонда сол үшін сол сізді шақырып, бір ақжарлы айтқан әңгімеміз ғой. Деніңізге саулық тілейміз, отбасыңызға амандық тілейміз, шығармашылығыңызға толайым табыстар тілейміз. Осымен жарты сағат Жанарбекпен бағдарламасы аяқталды. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямыздың қонағы болған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, көрнекті театр сыншысы, әдебиет сыншысы, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Әлия Бөпежанова. Келесі күнде аман-есен жолыққанша.